Армстарт Хелиферди Ахпарат, студия Оксана Лоствова, Сурда Удармада, Самал Нурам. Қазақстандықтар келесі жылы жалпыға бірдей декларацияны тапсырмайды. Премьер-министр Олжас Бектенов бірінші қаңтардан бастап жеке табысы туралы есеп беруі тиіс. 8 миллион адамды бұл міндеттен босату туралы қаржы министрлігінің ұсынысын қолдады. Яғни жеке тұлғалар, зейнеткерлер, үй шаруасындағы әйелдер мен студенттер жеке деректерін көрсетуге міндетті емес. Мұндай шешім барлық ақпараттық жүйенің бүгінде цифрландырылуымен байланысты. Мәди Такиевтің сөзінше, халықтың табысы мен мүлкі туралы мәліметті ортақ базадан онсыз да көруге болады. Десе де, шет елде жылжымайтын мүлкі бар, бір жылдық шығыны 74 миллион теңгеден асатын және салық төлейтін азаматтар декларация тапсырудан босатылмайды. Жалпы декларацияның алғашқы үш кезеңінде 4 миллионнан астам адам есеп берген. Олардың қатарында мемлекеттік қызметшілер, квазимемлекеттік сектордағы басшылар, кәсіпкерлер және осы санатқа кіретін азаматтардың жұбайлары бар. Бүгінгі таңда мемлекеттік органдардың деректер базасы барынша цифрландырылған, қаржылық және валюталық бақылау күшейтілді, халықаралық келісімдер шеңберінде шоттар бойынша деректер алмасу жолға қойылды. Цифрлық қызметтер көрсету кең таралған. Сондықтан жалпы алғанда жеке тұлғалардың активтері бойынша барлық ақпарат бар. Сондықтан мен 2025 жылы азаматтардың қалған санаттарын активтер туралы декларацияларды міндетті түрде тапсырудан босату туралы қаржы министрінің ұсынысын қолдаймын. Үкімет бүгін тағы бір даулы мәселеге нүкте қойды. Қазақстанда уақыт белдеуі өзгермейтін болды. Сауда және интеграция министрі Арман Шақалиевтің сөзінше, бұл шешімді қабылдар кезде 60 адамнан тұратын арнайы жұмыс тобы жан-жақты зерттеген. Ортақ уақыт белдеуіне көшу ғылыми тұрғыдан да, экономикалық жағынан да тиімді болғанын айтады. Өзгеде ақпарат. Алматыда қайғылы оқиғамен аяқталған автобус апатына қатысты сот өтіп жатыр. Отырыста айыпталушы өз кінәсін толық мойындап, оң жақтан келіп соққан автобусты көрмегенін айтты. Ал оның қорғаушысы жәбірленушілерге келтірілген шығынды толығымен өтегенін атап өтті. Сот отырысына жәбірленушінің ағасы да қатысты. Ол өз кезегінде Әнел Сартаеваның кешірімін қабылдағанын, ал материалдық шығынды қабылдаудан бас тартқанын айтты. Келесі сот отырысы қарашаның 25-де өтеді. Еске салайық, биыл маусым айында Алматыда Kia маркалы көлік жүргізушісі Мақатаев көшесін кесіп өтіп, 18-ші бағыттағы автобуспен соқтығысқан еді. Оқиға салдарынан автобустағы 25 жолаушы зардап шегіп, бір адам көз жұмды. Я не могу описать словами, насколько мне жаль. Мен зардап шеккендердің бәрінен кешірім сұраймын, ал марқұмның отбасына қайғыра көңіл айтамын. Олардың отбасына түскен ауыртпалықтың қаншалықты қиын екенін білемін. Өткен іске өкінетінімді айтқым келеді. Павлодарда құқық бұзушылардың көптеген назарында болған күдікті ақыры қолға түсті. Оған рейдерлік жолмен өндірісті кәсіпорынды тартып алды деген айып тағылып отыр. Соның кесірінен меншік иелері 1 миллиард теңге көлемінде шығынға батқан. Қазіргі уақытта күдіктінің басқа да қылмыстық оқиғаларға қатысы бары тексеріліп жатыр. Мәліметке қарағанда ол көбіне жеке және заңды тұлғалардың жылжымайтын мүлкіне қол сұққан. Мамандандырылған тергеу соты күдіктіні 2 айға қамауға алу туралы шешім шығарды. Ал оның сыбайласы болу мүмкін деген тағы бір адам үй қамағында отыр. Жетісу облысында соңғы 10 айда жалпы қылмыс саны 14%-ға азайғанымен қарақшылық, тонау, бопсалау сияқты қылмыс түрлері көбейген. Сол сияқты педофилия, жас өспірімдерге қарсы және жас өспірімдердің қатысы бар қылмыста едәуір өскен. Панфилов ауданының жұртшылығымен кездескен облыс прокурорлары осындай деректер келтіріп, заң тек қадағалаумен шектелмейтінін түсіндірді. Құзырлы орган өкілдері тұрғындарға да белсенді болып, құқық бұзушылыққа жол бермеуге шақырды. Сапар барысында облыс прокуроры жастармен кездесіп, лудомания, нашақорлық, буллинг сынды қоғам дерттері тақырыбында әңгіме өрбітті. Есірткі жасырудың және сатудың ауыр салдары мен жазасы туралы түсініктеме берді. Нашақорлыққа қарсы қылмыстар бойынша осы жас өспірімдер осы қылмыс жолына тұру мәселелері көп болып жатыр. Ол жерде жаңағы жеңіл ақша, жаңағы қоса еріп кету үлкендермен немесе соның жолын болдырмау мақсатында сондайдан алысырақ болыңдар деген насихаттау жұмыстары жүргізілді.
Қызылорда облысында жыл басынан бері 474 отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тоқтатылған. Мамандар зерделеу жұмыстарын жүргізу барысында жалған құжат тапсырып, табысын жасырғандарды анықтап, нәтижесінде қазынадан бөлінген 1 миллиард 200 мың теңге үнемделді. Ал 89 отбасы өз еркімен атаулы әлеуметтік көмектен бас тартқан. Президент елімізде шын мұқтаж адамдарға мемлекет тарапынан қамқорлық көрсетілуі тиіс деген болатын. Осыған орай 2022 жылдан бастап аймақта арнайы мониторингтік топ құрылып, аталған салаға ұдайы тексеру жұмыстарын жүргізіп келеді. Мәселен, 2021 жылы өңірде 70 мың отбасы атаулы әлеуметтік көмек алса, қазір олардың саны 32 мыңға дейін төмендеген. Мониторинг топпен жаңа айтқандай осы 2 жыл 10 айдың ішінде 54%-ға біз төменге түсірдік. Почти 38 мыңдай адам атаулы әлеуметтік көмек алуда тоқтатылды. Олар бойынша жалпы 2022-ден бастап 2 жыл 10 айдың ішінде 3-3 миллиард қаржы үнемделіп отыр. Қаржылық мониторинг агенттігі құрамына 170 ел мен мемлекеттік құрылымдар кіретін Экман халықаралық ұйымымен бірлесіп, 3 күндік семинар өткізді. Сарапшылар стратегиялық талдау жүргізу тәжірибесімен бөлісіп, кірістерді жылыстату және терроризмді қаржыландыруға қарсы күрес саласындағы жаңа трендтерді, заңдылықтар мен үрдістерді анықтау бағытын талқылады. Ал шетелдік мамандар саладағы халықаралық ұйымдар ұсынған ережелер мен нормалардың белгіленген жүйесі туралы айтып, оны сақтауды маңыздылығын атап өтті. Организация международная ЭКФЛ. Егмонт халықаралық ұйымы стратегиялық талдау тәсілдеріне қатысты іс-шараларды ұйымдастырады. Бұл талдауды жүргізетін мамандар айтарлықтай тәжірибелі. Шетел сарапшылары стратегиялық талдауды қалай жүргізетіні, олардың мәселеге қалай қарайтыны бізге қызық. Талдаудың өзі өте маңызды. Біз осы арқылы заңсыз жолмен алынған кірістерді жылыстату және терроризмді қаржыландыру бойынша кейбір тенденцияларды күмәнді тұстарды анықтауға мүмкіндік аламыз. Бұл Грузияда сайлау нәтижесіне қарсы өткен шеру. Өткен түні Тбилисиде бірталай адам митингке шықты. Олардың сөзінше дауыс беру нәтижелері жаппай бұрмаланған. Сол себепті сайлауды қайта ұйымдастыру керек. Грузияда парламенттік сайлау қазанның 26-сында өтті. Онда биліктегі грузин арманы партиясы 54% дауыспен жеңіске жеткен. Бұл партия оппозицияның таққан уәжін жоққа шығарып, өзін халықтың көпшілігі қолдағанын мәлімдеп отыр. Үндістанның солтүстігінде медициналық төтенше жағдай жариялануға жақын. Мұны Нью-Дели штатының басшысы Атиши Марлена мәлімдеді. Оның сөзінше ел астанасы мен оған көршілес аудандарда ауаның ластану деңгейі осы маусымдағы ең жоғары деңгейге жетіп, демікпеге шалдыққандар күрт көбейген. Соңғы мәліметке қарағанда қазір бұл аймақта 100 метрге көз жеткізу қиын. Ауаның мұнша ластануына Пунджаб, Хариана, Уттар-Прадеш штаттарында сабанның өртелуі, күннің салқындануынан түтіннің тез тарамауы, құрылыс алаңдарынан көтерілген шаң тозаң және көліктердің улы газ бөлуі себеп. Эфиопия астанасы Адис-Абебада халықаралық марафон өтті. Былтыр оған 5 адам қатысса, биыл жүгірушілердің саны 43 мыңнан асып кеткен. Сары киімдеген марафоншылар қала көшелерімен жүгіріп өтті. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, жыл сайынғы марафонда 2 эфиопиялық жеңіске жетті. Олар 10 шақырымдық жолды 28 минутта артқа тастаған екен. Сауд Арабиясында 2034 жылы өтетін әлем чемпионаты стадионының дизайны көрсетілді. Ол 92 мың адамға арналған. Корольдіктің спорт министрлігі мәлімдегендей, алып кешеннің құрылысы 2029 жылдың 4-90-ында аяқталуы керек. Дегенмен Рейтер агенттігінің хабарлауынша FIFA бұл жобаны әзірге мақұлдамаған. Кейбір сарапшылардың ойынша Саудияның 10 жылдан кейінгі дүниежүзілік футбол турнирін өткізу құқығын жеңіп алатына күмәні шамалы. Әзірге осы, назарларыңызға рахмет. Келесі ақпарат 17:00-де. Сау болыңыздар.